Алдағы жылдары 315 мың ұстаз қайта даярлау курсынан өтеді. Педагогтардың республикалық дәстүрлі тамыз кеңесінің қорытындысында осындай жаңалықтың шеті шықты. Сондай-ақ білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов салада 2016 жылға дейін тағы өзгерістер болатынын мәлімдеді. Дариға Ташенова толықтырады. Республикалық маңызы бар кездесуге еліміздің түкпір-түкпірінен 900 маман қатысты. Пікір алмасу алаңында ең өзекті мәселелер және оларды шешу жолдары пысықталды. Білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов елде мектептердің жетіспеушілігін баса айтты. Қазіргі таңда орта білім беру мекемелерінде 70 мың адамға орын жоқ. Ол үшін биыл 73 мектептің құрылысы аяқталып, келесі жылы 47-сі салынбақ. Кездесуде Аслан Сәрінжіпов алда атқарылатын ауқымды жұмыстар жайлы баяндады. В рамках реализации ключевых стратегических документов стратегиялық жоспар және 2014-2016 жылдарға арналған жоспарға сәйкес білім және ғылым министрлігі өз жұмысын үш бағыт бойынша жүргізеді. Білім берудің барлық деңгейлерінде мазмұндық жаңарту, педагогтардың біліктілігін арттыру бойынша бірыңғай үздіксіз жүйе құру және білім беру жүйесін жаңарту. Бұл шаралар елдегі мектепке дейінгі білім беру жүйесін үздіксіз халықаралық стандарттар деңгейіне көтеруі тиіс. Жақында арнайы комиссия апатты жағдайдағы және үш ауысыммен жұмыс істейтін оқу орындарын анықтады. Бұл олқылықты жою үшін министрлік жергілікті атқару органдарымен бірігіп, 5 жылдық жоспарды жүзеге асырмақ. Жыл соңына дейін апатты мектептер картасы жасалады. Бұл құжатқа еліміздің барлық өңірлеріндегі жөндеуді қажет ететін білім беру мекемелері кіреді. 2014 жылдың 1 тамызында республикада 176 апатты мектеп тіркелген. Жыл соңына дейін 56 апаттық жағдайдан шығарылады. Оған қаражат бөлінген. Және де елімізде әлі 103 мектеп 3 ауысыммен жұмыс істеп келе жатыр. Биыл олардың 11-нің жүктемесі азайтылады. 3 жыл ішінде барлығы 258 орта білім беру мекемесі салынады. Ал ұстаздардың біліктілігін арттыру үшін арнайы орталықтар ашылды. Бұл мекемелерде педагогтарды даярлаудың жаңа үш деңгейлі жүйесі енгізілген. Алдағы үш жылы жаңа технология бойынша 315 мың оқытушы қайта даярлау курсынан өтеді. Ал кездесудің соңында осы уақытқа дейін сапалы білім беріп, жоғары жетістіктерге жеткен ұстаздар министрлік атынан марапатқа ие болды. Дариға Ташенова, Өмірбек Әзімов, Астана.